армысыздар достар сіздерге мынандай кітап жіберіп жатырмын Check your english vocabulary for ielts яғни IELTS-қа қатысты сөздік қорыңызды дамыту үшін өте күшті жаттығулардың жиынтығы мына кітапты осылай жүктеп алғаннан кейін арнайы қосымшалар бар мен сіздерге жіберемін солар арқылы аша аласыздар телефоннан да немесе компьютеріңызға да жүктеп алып ашсаңызда болады бұл PDF форматтағы кітап сол себепті қатты қиыншылық тудырмайды кітапты ашып отырып компьютермен ашсаңыздар кішкене шрифттар үлкенірек болады демесең былай телефонмен де ыңғайлы көрдіңіз ба мен телефонмен ашып отырмын осылай астыға қарай ә, түсіресіздер мен сіздерге тапсырмалар жіберемін достар мына жерде кітапты инструкциясын беріп қойған қалай қолдану керек екенін қараңызшы structure of the book көрдіңіз ба осы жерде бірден елу жетінші бетке дейін дейді focus on general vocabulary items some of these are relevant to specific tasks or questions in the ielts examination For example, describing how something works, talking about changes shown in a graph or table, saying where things are, and following directions. Uh, topic specific vocabulary areas which may be required in the examination. Yeah, education, architecture, family matters, and science and technology. Each module uh, consists of three tasks. The first two pres present vocabulary items in context, each with a practice or recognition exercise, and the, the third gives you the opportunity to review the vocabulary in a gap fill exercise. яғни бұл жерде сізге үш түрлі жаттығулар беріледі елу сегіз бен жүз төртінші беттер арасындағы жаттығуларда бұларды да алдағы уақытта орындайсыздар ол жерде контекстке байланысты сөздің мағынасын ажырату табу түсінуге байланысты жұмыстар болса және ажырату мағынасын сол жерден төртінші үшінші бөлімінде бұл жерде сізге жаңағыдай бос орындарды толықтыру сол сөздердің мағынасын біле отырып жазуды беретін болады 105 бес пен жүз он беттер арасында some productive practice exercises which will give you the opportunity to practice using vocabulary in some IELTS style speaking and writing tasks достар бұл сөздердің барлығы сізге шынымен де спикингқа да райтингқа да ридингқа да көп көмегін тигізеді так что бұның пайдасын көп көретін боласыздар сол үшін бұдан кейін сөздік қорды дамытатын жаттығуларды көп көп жасауымыз керекпіз 120 мен 139 отыз бет арасында достар бізде кілттер берілген яғни жаттығулардың жауаптары берілген 120 мен 139 беттер арасында и сол жердегі жауаптарына қарап өз жұмыстарыңыз тексеріп отыра аласыздар жарай ма одан кейін міне жаттығулардың типтері түрлері осылай бөлінеді General vocabulary, бұл жерде addition, equation, әнді conclusion осы жерде былайша айтқанда сөздік қорыңызды темалар бойынша дамытуға арналған ғой ііі ә, қазір көрсетемін сіздерге қараңызшы мысалы мынау тоpic specific vocablry арchiтеcтурға байланысты the arts business and industry children and the family crime and the law education деген сияқты тақырыптарға бөліне береді достар практис тасктар бар соларды орындайсыздар жауаптар бар енді мен сіздерге тапсырма берген кезде қалай беремін additional equation and conclusion көрдіңіз ба сіздерге ә, мындай мысал айтамын да сіздер достар бүгін addition equation and conclusion plus around the world осыларды орындайсыздар деп сіздерге тапсырма беремін сол кезде сіздер осы тақырыптарды мына кітаптың ішінен тауып аласыздар да мына төбесінде көкпен жазылып тұрған жер сол жердегі жаттығулардың бәрін орындап шығасыздар Түсініңіз ғо changes one көрдіңіз ба мына графиктердегі өзгерістерді анықтап көрсетеді міне мына жерде былай мына жерде былай деп мына сөздердің increase, decrease, fluctuate деген сияқты сөздерді қолданып сіз тексттарды толықтыру керексіз мынау неде тұр ғой а ішінде тұрған сөздердің ішінен таңдап таңдап толықтырасыздар и осы сіздерге эссе жазуға көмектесетін сөздік қор болады достар өте күшті жаттығулар өте күшті тапсырмалар алып орындасаңыз алла қаласа көп мүмкіндіктерге ие боласыз мен мынау ченжes деген сияқты сіздерге тақырыптардың атауларын ата беремін ол деген сөз сол беттегі бүкіл жаттығуды орындап шығу керексіз деген сөз дәптерге орындайсыздар Ә, жазған нәрселеріңізді есте сақтап солардың барлығын қайта қайта қайталап ә, желательно мысалы мынау туралы иә yeah? that мынау condition дейді біз помните conditional деген тақырыптарды білеміз негізі ағылшын тілінен үйренгендеріңіз болса білмесеңіздер conditional тақырыптар бойынша мен лекцияларды жіберемін сол жерде мысалы if деген ә, сөз бар если деген сөз сол ифтің орнына providing that provided that if not болатын болса unless ифтің орнына он condition that деген тіркестерде қолданылады соларды қалай қолдануға болады олардың дұрыс жаңағыдай қолданысы туралы жолдарын барлығын үйренесіздер бұл сіздерге өз кезегінде үлкен жақсы балл жинауға көмектеседі алдағы уақытта өйткені күрделі сөйлемдер жасау үшін осы кондitional тенстар қолданылады конditionaлдар қолданылады достар бізде төрт condition бар негізгі zero first second third conditional және бесіншісі бар ол mixed conditional деп аталады бұл жерде уже араластырып жасайсыздар сөйлемдерді confusing words and false friends дейді да мынау effect effect мысалы төртіншіге қараңызшы advice advice екеуінің арасында қандай айырмашылық бар жазылулары қатты айтылулары ұқсас болуы мүмкін жазылулары әртүрлі болатын сөздердің жиынтығын үйренесіздер осы сияқты көп көп жаттығу жасап сөздік қормен жұмыс істейміз бұдан кейін и сіздерге тағы эсселер беремін жазуға сәттілік барлықтарыңызға алла зейіндеріңізді ашсын